Let me know, let me know, let me know, let me know what's up with you. Let me know, let me know. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Иван. Бүгін мен өмірімде болған шын оқиғаны айтатын боламын. Бұл өз басымда болған ең қорқынышты оқиға. Ендеше кеттік. Біз әдеттегідей далада ойнап жүретінбіз. Достарым бәрі. Төртеуміз топ болып шоқтың қасына бара жатқанбыз. Себебі одан бұрын біз оған картоп салған болатынбыз. Біз салған картоптың жартысы жоғалып кетті. Сөйтіп мен шарбақ жаққа бара жатсам, деген дауыс естілді. Менің қасымдағы досым да оны естіпті. Бұл не? Бұл не? Естідің бе? Деді маған. Қалған екі досымызға айтып, бәріміз бисмилля рахмани рахим деп бәлен рет айттық. Бір кезде сол дауыс өзімен өзі кенеттен жоғалып кетті. Сөйтіп барлығымыз бар күшімізді қосып, бір-бірімізді қатты құшақтап бардық. Ол жақта ешқандай да адам, ешқандай да біздің көршілеріміз де жоқ. Солай әлі күнге дейін оның кім екенін білмей келдік. Барлығымыз ойлаймыз, ол шайтан деп. Бұндай бәлелер бастарыңызға келмесін. Аман жүріңіздер. Келесі кездескенше.